Ассалаумағалейкум, қымбатты телекөрермен, Қызылорда қоғамдық телеарнасында спортсмен хабары және оның жүргізушісі мен Алданазар Нағымет. Біз бүгінгі хабарымызда баскетбол спортына арнамақ. Ал ендеше дайын болсақ, алдағы 20 минутта бізбен бірге болыңыздар. Баскетбол спорты қазіргі таңда ең танымал спорт түрлерінің бірі. Баскетболмен шұғылданған ойыншы дененің денсаулығының ширақтығына және ой өрісінің кеңеюіне тікелей әсер етеді. Енді бізде бүгінгі бағдарламада баскетбол спорты жайлы егжей-тегжейлі түсіндіретін біздің баскетбол ойынының қыздар арасындағы жаттықтырушымыз Марат Қоңқабаев. Ассалаумағалейкум. Көңіл күйіңіз қалай? Бағдарламаға дайынсыз ба? Спорт беруге. Ал енді алғашқы сұрағымыз баскетбол спортының тарихы жайлы айтып берсеңіз. Вообще баскетбол зарождался в 1891 году, 21 декабря. В этом году даже будет 130 лет этому виду спорта. Как она начиналась? Она начиналась в колледже в Массачусетском университете. Основатель Джеймс Нейтс, он поставил вот такую корзину, обыкновенную корзину, поставил эту корзину и начали бросать туда мяч. И после этого потихоньку они начали придумывать это именно к этому виду спорта, начали придумывать правила. Потом начали делать разметки, потом начали делать площадку и уже поставили его как бы с двух сторон и уже как говорится, олимпийский вид спорта. Осылай ойын шықты дейсіз ғой? Да. Ал енді бұл спорты жалпы Қазақстанда қашаннан бастап алды? Ну, он вообще начинался со времен СССР, как у нас был Казахстан, он с этого времени идет у нас. По сей день у нас проводятся чемпионаты, регулярные чемпионаты, зимние, весенние, летние, осенние чемпионаты проводятся. И среди юношей, и среди девушек проводятся. Сейчас еще в дополнение пришло нам такое понятие, как 3×3. Он тоже сейчас является официальным видом спорта, официально олимпийский вид спорта. И сейчас играем. Қазіргі таңда осы 3×3 баскетбол ойыны қолданысқа стандартқа сәйкес олимпиадалық тізімге енді дейсіз ғой? Да, конечно. Бәрекелді. Енді баскетбол спортында жалпы осы бүгінгі келіп отқан ойыншыларымыз жалпы неше жастан бастап қабылдайсыздар баскетбол спортына? Баскетбол спорта негізі с 8 лет. С 8 лет принимаем, с 8 лет. Они у нас тренируются. Как такового у нас олимпийская школа. Мы держим, они у нас работают до 23 лет. 23 жасқа дейін. Да, до 20. Вот за этот период они у нас тренируются, начинает с самого начала, как говорится, с самого фундамента и заканчивается туда. Разъезжается по клубам, у нас есть клубы хорошие тоже по Казахстану. И вот такая вот конкуренция. Ал енді бұл спорт түрінде белгілі бір дәреже бар ма? Мысалға 8 жасынан бастап келді бұл спорт түріне, 2 жыл, 3 жыл қатысты, мастер спорт, КМС деген секілді бір дәрежелер болады ма? Да, сначала присваивается, если ребенок приходит с 14 лет, присваивается ему разряд. В дальнейшем идет мастер спорта. Там есть свои стандарты, там свои есть условия, как говорится. Чтобы это все преодолеть, надо пройти вот эти вот ступеньки все. Чтобы именно быть заслуженным мастером спорта, это олимпиаду надо выигрывать. Сол сияқты, если быть заслуженным мастером спорта. Ал енді қазіргі таңда бұл жалпы осы баскетбол спортына Қызылорда өңірінде спорт басқармасынан қандай қолдау көрсетіп жатыр? Да, очень хорошая поддержка именно от управления спорта Задинской области. Сколько лет я работаю, всегда есть поддержка очень хорошая. В плане и выездов, в плане и тренировочных, учебно-тренировочных сборов. В принципе, все это у нас есть. Дай вас шкур, как говорится.
работаем потихонечку. Ал енді осы баскетбол спортының мына ең маңызды роль атқаратының бірі осы доп қой. Да, Алдымызда. Бұл допта мен білетін болсам, қателеспесем, бұл да бөлінеді. Стандартқа сәйкесі бар, арнайы дайындыққа деген секілді жасөспірімдерге арналған, ересектерге арналған, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Да, есть, ну, самый маленький мяч, это четверка, это... Да, четверка, это 5, 6, 7 лет для детей специально. Есть пятерка, да. А сейчас в Казахстане играют даже и по всему миру. Есть шестерка, размер 6. Его играют именно наши девочки. Девочки играют. И семерка это уже мальчики играют. Именно, да, ладно, вот у вас сейчас в данный момент это семерка у вас. Бұл жетілік доп. Да, жетілік доп сондай. Енді бұл спорт түрімен айналысу үшін жалпы сіздер оқушыларды қабылдаған кезде ең бірінші неге мән бересіздер? Во-первых, если ребенок приходит, много ребенков есть, много детей есть, которые смотришь, которые есть дети, которые это быстро все воспринимают и быстро к этому идут. А есть дети, которые чуть помедленнее. И мы смотрим на это. Но самый первый факт, это у нас получается рост. Рост ребенка. Это самая ключевая роль у нас в баскетболе. Ең бірінші бойдың ұзындығына мән бересіздер, да. Вот именно на рост мы тоже смотрим. Если ребенок он маленький сначала приходит, мы же не знаем, как он вырастет. И потихоньку мы сначала смотрим именно детей, как они работают с мячом, как они передвигаются, как они перемещаются. Уже видна картина этого ребенка, на что он дальше способен. Для того и мы тренера, чтобы смотреть на это и потом выявлять самых-самых лучших. Кейде спорт бағдарламаларында осы баскетбол спорт түрінің жарыстарын қарап отқан жағдайда кейде бойы кіші ойыншылар да өзінің жақсы ойын өрнегін көрсетіп жатады. Ондай жағдайларда кездесіп жатады ғой? Есть. Это в основном у нас, как говорится, в баскетболе, это у нас первые номера, как говорится, разводящие, плеймейкер его, вот они всю площадку видят, они распасовкой занимаются, и они сами и атакуют, и в защите отрабатывают. Есть такие дети, которые, не сказал бы, что именно 2 метра, да, но они по скорости, поэтому никому и не уступают. Такие у нас тоже есть здесь. Ал енді осы спорттың ережесін, шарттарын айтып өтсеңіз маған. Жалпы бір командада қанша адам ойнайды, қанша адам ауысымда күтіп отырады деген секілді. У нас до 12 человек в одной команде играет. На площадку выходит только пятерка. Без адам, да. Пятерка выходит, и мы можем менять в любой момент. Ограничений у нас нет. Уақытқа қарамайды. Да. Играем 10 минут один период, итого у нас 4 периода по 10 минут, 40 минут у нас игрового времени. А бір ойында 5 адамға ғана дейін ауысуға болады деген жоқ қой? Ауыса береді ғой? Да, без ограничений меняем детей, и они выходят на площадку. Практически вся скамейка у нас и играющие. Түсінікті. Ал енді кейде байқап жатамыз, ойын ережесін бұзған жағдайда арнайы 5 метрден айып добын беріп жатады. Осы туралы айтып өтсеңіз. Да, если игрок, входящий в кольцо с мячом, нападающий, входя в кольцо и нарушает на нем правила, либо это будет толчок, либо это будет задержка, либо это будет блокировка, либо удар по руке, там различные. Это называется у нас фол. И в этот момент, если игрок не забивает проходящий свой мяч, то у нас есть штрафной бросок, и он бросает 2 броска. Есть у нас еще 3-очковая линия, 6-метровая дуга. Получается, если он даже отсюда бросает и тоже нарушает эти правила, тогда он, получается, 3 броска забрасывает, имеется в виду, со штрафной линии. У нас есть такие свои разметки, как говорится, и свои есть правила здесь. Ал допты алып жүру қалай болады? Ұрып жүру керек пе міндетті түрде, әлде ет қолмен ұстап жүруге болады ма? Даже если вы вводите мяч, если вы остановились, либо вы должны бросить мяч в кольцо, либо отдать передачу. Если вы еще раз пойдете, это уже будет считаться как пробежка. Бір-екі қолмен ұстап қойғаннан кейін міндетті түрде либо себетке лақтыру керек, немесе қарсылас өзің командаласыңа пас беру керек. Вот такие вот правила.
Есть двойное ведение. В принципе, если ты двумя руками мяч водишь, это уже считается двойное ведение. Из-за этого у нас либо одной рукой, либо второй рукой. Все, такого не существует. Да. Чтобы двумя руками мяч бить, у нас такого нет. Одной рукой, да, меняешь руки, позицию рук меняешь. Ал ендігі кезекте басқа да ойын ережелері қалып қойған жоқ па? Да, если игроки атакующей команды выходят со своей зоны, это получается половина площадки, это ихняя зона, они должны выйти здесь за 8 секунд, именно в этой зоне. Если они нарушают, находятся у себя в защите, когда они нападают, то получается это нарушение 8 секунд. Судья отсчитывает это. 8 секундтың ішінде Да, ты должен выйти со своей зоны. Со своей зоны должен выйти. міндетті түрде доппен бірге. Да, с мячом, да. 8 секундтың ішінде То с мячом, қарсылас да, команданың да. алаңына шығу. Если вы вышли на зону и заходите обратно в нее, то это считается уже зоной. Ал зона деп отқан Вот сызық она, осы. середина площадки. Вот. Егер доппен бүйтіп қарсылас команданың алаңына шығып, қайтадан өзіңнің алаңына шығатын болсаң, бұл заң Да. бұзғаншылық Я- деп есептеледі. Да, у нас как ни в футболе, как ни в волейболе, да, и в других видах спорта у нас желтые карточки и красные карточки такого не показывается. У нас в баскетболе судья жестикулирует только рукой. Это определенно. Если вот, как я вам объяснял, два ведения, да, это получается судья останавливает время, свистит, Уақытты тоқтатып. да, показывает два ведения и направляет в обратную сторону, получается мяч. Пробежка у нас жестикулируется вот таким вот образом. Это у нас называется пробежка. Фол у нас вот рука, кулак, фол, два броска, либо фол на месте тоже делится у нас. Демек, әр ойын ережесін бұзған сайын, Да. бұл қол қимылы арқылы көрсету Да, арқылы. да, көрсетеді. судья свистит и показывает это все в жестикулированном виде. Имеется жестикуляцию показывает. Уже, которые знающие игроки, они уже все прекрасно знают, что они нарушили, либо они сделали пробежку, либо два ведения, уже судья все показывает, и игра так и продолжается. У нас, говорю, нету желтых карточек, таких нет. Ал енді рахмет түсінікті. Жалпы енді осы баскетбол спортына жалпы қызығушылық танытып, осы баскетбол спортымен айналысамын деушілер болатын болса, қанша уақытта толыққанды үйреніп кете алады? Во-первых, это зависит от возраста, сколько ребенку лет, кто как к этому смотрит. Допустим, придет ребенок, он полюбит этот вид спорта, он будет ходить в этот вид спорта, он будет добиваться и в дальнейшем будет себя, как говорится, прокачивать, да? Будет здесь тренироваться, не пропуская тренировки, будет постоянно приходить. Потом, соответственно, этот ребенок уже будет расти. Если ребенок сам захочет, он это все и будет делать. А если он не будет этим заниматься, если он не хочет, он просто не будет этим заниматься. Демек, Да. ынтасына өзінің жігеріне Да, байланысты. конечно. И сразу смотрим и на способности ребенка. Что он умеет делать, как он все воспринимает, быстро ли он все это ухватывает или медленно, как я вам изначально говорил из-за этого. Вот такие вот способности, вот такие вот нюансы у нас тоже есть. И мы как тренера именно смотрим, и весь акцент даем этому именно тоже. Большое внимание, тоже уделение, тоже к этому вниманию большое очень даем. Рахмет түсінікті. Ал енді осы спорт түрін маған үйретсеңіз, бір күннің ішінде кәсіби спортшы атанып кетпесем де, аз кем ақпарат алып үлгерермін деп есептеймін. Все, хорошо. Сейчас идет основная работа именно над штрафными бросками. Это очень важный аспект именно в баскетболе. Сейчас они вот начинают у нас тренироваться, и вы можете, в принципе, присоединиться и начать. Жақсы. Давайте Қыздар, бросаем. көрсетсе. Иә, қымбатты телекөрермен, қазір баскетбол спортында ең маңызды жаттығулардың бірі, ойын алаңында да бұл өте қажетті кеңес болып келеді. Мен қазір соны өзімде байқап көрмекпін. Штрафная линия, она делается в стойке. Если у нас стойка, если игрок у нас правша, то выставляется правая нога, получается.
колени чуть-чуть сгибаются, становится как пружинкой, да? Можно грубо так сказать. Поднимается вверх, да, обязательно. Локоть смотрит прямо. И в этот момент совершается бросок. Вот теперь можете вы сами попробовать. Да. Демек, оң жағымен, оң қолымен лақтыратындар, Да. оң аяғы алдыға шығады. Чуть-чуть, да. Да. Вот. Держится мяч. Вот именно вот таким вот образом. Нет. Вот. Шынтақ тізе отыру керек. Нет. Вот именно вот это осылайна. Ага. А Осылайна. доп ортада тұру керек қой, иә? Да, конечно. Қолымыз Доп ортада. доптың Да, ортасында тұру керек. И кішкене сілкініп Да. лақтырамыз. Лақтырамыз. Ал енді мен байқап көрейін. Бұл енді бір лақтырғаннан шықпауы мүмкін. Тағы да бір қайталап көрейін. Да. Мяч, да? Тағы да қайталаймыз. Алдыға аяқты қоямыз. За этот штрафной бросок дается 1 очко. Бір 1 очко. Да, 1 очко. Если ты в игре забиваешь любой средний бросок, то это считается за 2 очка в баскетболе. 2 очка. Есть еще у нас, это 6-метровая дуга, получается, отсюда, если вы бросаете, то получается, это будет уже 3 очка. 3 очко. Да, это 3 очков. Бұл осы Да, айнала вот, да, 6-метровая лақтырып дуга, салса, да. 3 очко 3 беріледі. очко берет. Можете вы попробовать. То же самое выполняется в этом же режиме. Стойка, главная стойка. Главная стойка. Ноги также все работает. И производится бросок. Понятно? Бұл жерде білектің күші де маңызды роль Да, атқарады дейсіз ғой? здесь самое важное это кисть. Как у вас кисть работает. Понимаете? И мяч должен лететь с такой большой траекторией. Он не должен лететь прямо. Он должен лететь именно высоко. Ал екі қолмен лақтыруға болады ма? Можно, но можно хоть как бросать этот мяч. Но профессионалы, они бросают именно вот таким вот образом. Жақсы, мен Можете бұл 3 попробовать. очко соққында лақтырып көрейін. Да? Тағы да қайталап көрейік. Давай. Иә, қымбат телекөрермен енді көріп тұрмыз қаншалықты оңай емес екендігі. Бұл жерде дәлдікте қажет екені көрініп тұр. Тағы бір мүмкіндік. Үшінші мүмкіндіктен бізде себетке добымыз түсті. Ал енді ары қарай жалғастырайық. Тағы да қандай жаттығу түрлері бар? Бір-біріне пас алмасу арқылы бір ойыншының арасынан өту деген секілді. Есть много различных упражнений. Давайте я вам просто на примере покажу игру, саму игру 5 на 5. Да? Который вот именно большой баскетбол, у нас сейчас идет основа, именно большой баскетбол 5 на 5. Я вам сейчас это быстренько покажу, вы посмотрите, как это все играется, как это все делается. Өзімде ойынға қосылып ойнауға Да, болады. конечно, сейчас вам тоже научу, что надо делать и как правильно делать, и вы тоже будете здесь сейчас играть. Да? Жақсы, кет. Jamendo.com. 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 Иә, Марат Қоңқабаев мырза, бүгін бізге баскетбол ойыны туралы толыққанды ақпарат бергеніңізге көп алғыс айтамыз. Алдағы уақытта командаңызбен бірге биік белестерді бағындыра беріңіз дейміз. Маумин, рахмет. И вам желаю в вашей программе процветания и всего самого хорошего. Заходите в любой момент, будем играть. Жақсы, рахмет. Жақсы.
Қымбатты телекөрермен, осымен спортсмен хабарымыз өз мәресіне жетті. Біз сіздерге бүгін баскетбол спорты жайлы толыққанды ақпарат бердік деп ойлаймыз. Алдағы уақытта жүздескенше.